Елдегі жаңалықтарға ораламыз. Бір күннің ішінде 10 тоннадан көп күл қоқыс жиналды. Халықаралық қоршаған ортаны қорғау күні ақтөбелік экологтар мен жастар қала маңындағы су қоймалары мен көлдердің жағасын тазалауға кірісті. Олардың айтуынша, бір күндік шара ештеңені өзгертпейді. Бастысы қоршаған ортаны күтіп, табиғатты ластамауды халықтың санасына енгізу керек. Жаз басталысымен демалушылардың көптігінен ине шаншар жер болмайтын орын осы су қоймасы. Мұнда шомылу маусымы ашылғалы ел жұрт тіпті түнелтіп жүр. Бірақ өздерімен ала келген азық түліктің қалдықтарын сосын осы жерге қалдырып кете береді. Біздің әрине үлкен бір кемшілігіміз. Оған енді үлкен насихаттау шара жұмыстары орталарымызда болғанмен, бірақ енді біздің мәдени экологик культурамыз төмен деңгейде. Енді осындай акциялармен біздің өсіп баратқан балдарымыз осындай көріп, болашақта осындай болмауға тиіс деп есептейміз. Бүгін жағалауға экологтармен қатар студент жастар да келді. Олар барлық күл қоқысты қаптарға теріп, жүк көліктеріне тиеп тұр. Аз ғана уақыт ішінде қоқыс артқан 6 бірдей жүк көлігі полигонға жол тартты. Біз осы су қоймасына жаңағы демалуға келедіміз. Бұл жерде біз келгенде жаңа қоқыстарды және өзге де заттарды көреміз. Біз осы жастар болып жаңа осы қоқыстарды жинауға және өзге де заттарды алып тазартуға келдік. Ол өткені біздің парызымыз және біз елімізді көркейтуге міндеттіміз. Мына қоқыс бұл жерде өткен жылғы демалу маусымынан қалған. Содан бері бұл жерде адамның көп болғанын мында тауып үйілген күл қоқыстан ақ байқауға болады. Ал былтыр тіпті осындай шыны қалдықтарының адам табанына кіріп жарақат алғандар да болды. Сонда да әлі де болса сабақ болар емес. Бұл шарға экологтардың өздерін қоспағанда 500-ге тарта студент ат салысты. Кешке дейін бір Ақтөбе су қоймасының өзінен 10 тоннадан астам қоқыс шығарылды. Дәл осындай тазалық жұмыстары бүгін Қарғалы өзені маңында да жүргізілді. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7-ші арна, Ақтөбеден.